Бұл уақытта елімізде жұмысын тоқтатқан компаниялар саны күрт артты. Соңғы 3 айда ғана 20%-ке жеткен. Мемлекеттік кірістер комитеті өкілдерінің мәліметінше 2020 жылдың басынан мамыр айына дейін 277 борышкер банкрот деп танылған. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда бұл 40,5%-ға аз. Алайда осы жылдың қаңтар-ақпан айларында жабылып қалған кәсіп иелерінің саны 231-ге жетіп 20%-ға артыпты. Жалпы бірінші маусымдағы жағдай бойынша жабылудың алдында тұр. 3200 компания тіркелген. Оның 1000-ы көтерме бөлшек сауда саласында болса, 819-ы құрылыс, 332-сі өңдеуші өнеркәсіпте. Пандемия әсіресе шағын бизнеске кер әсерін тигізген, бұл салада 2300 кәсіпкер қиын жағдайда. 246 орта және 295-і ірі бизнес иелері.